Сәлеметсіздер ме? Бүгін мен мына баню деген заттың қақ кетіретінін білдім. Өте керемет екен. Бұны мен бүгін қақталып қалған, мына кетпей жүрген шайнекке құйып қайнататын боламын. Банюны кішкене бір екі қақпақтай көзбен өлшеп құйып аласыздар. Сосын ішіне әбден жан жағына бүйтіп тигізесіздер бәр жеріне. Содан кейін суды толтырып, ішіне шайнекті газге қойып, кішкене қайнағанша қоямыз, қайнатып аламыз. Қайнап болғаннан кейін суытасыз. Сосын суын жартылай төгіп, қалған суымен ішін жақсылап жуып аласыз. Сол кезде, міне, қағының бәрі оп оңай өзі кетіп қалады. Сосын жақсылап шәйнектеріңізді 5-6 рет жақсылап шайып жуып алсаңыздар, керемет болады, тап таза болады ішіндегі қақтар.